Былтыр облыс мектептерінің жұмысын тексерген білім басқармасы мен облысты ғылыми тәжірибелік орталығы Шұбарқұдықтағы нөмірі бірінші мектеп-гимназия тәжірибесіне жоғары баға берген. Педагогтардың бала тәрбиелеу, оқыту үрдісі өзгелерге үлгі боларлықтай деп танылған. Ал мектептің өзгелерден ерекшелігі шәкірттерінің шығармашылық жұмыстармен айналысуында және шығармашылық жұмыстардың қоғамдық сипат алуында. Сол мәңгіргел идеясында ұлттық құндылықтарды дамыту, ұлттық құндылықтарды сақтау және оны тарату деген үлкен проблемалық мәселе қойылып отыр. Осы тұрғыдан қарайтын болсақ, біздің бүгінгі тәжірибе оқушыларды ұлттық дәстүрге, ұлттық мәдени құндылықтарды тануға, аялуға, дамытуға мүмкіндік беріп отыр. Осыдан келіп патриоттық сезім оянады оқушылардың. Патриоттық тәрбие, патриоттық сана деген осы ұлттық құндылықтарды танудан басталады мектеп жасында. Бүгін нөмірі бірінші Шұбарқұдық мектеп гимназиясы ұжымы облыстық ғылыми тәжірибелік орталығында мектеп директорларына бағытталған облыстық семинар практикум ұйымдастырды. Мектепті басқару технологиясы, оқушысын басқару технологиясы, бейіндік оқыту, халық өнері асыл қазына деген тақырыптарда тәжірибе бөлісті. Мектепте басқару технологиясының негізгі идеясы бүгінгі таңда білім беру саясатына негізделеді. Оның ішінде оқушылардың функционалдық сауаттылығын дамыту мәселесі. Және осы еңбек қазіргі уақытта қоғамдық сипат алып жатыр. Қоғамдық сипат алу дегеніміз мемлекеттің әлеуметтік және экономикалық, одан қосымша білім беру саласында саясаттарды бір бірлікпен жүзеге асыру. Оқушыларға тек қана білім берумен шектелмей, оқушылардың бүгінгі таңда алған білімдерін қоғамдық өмірге пайдалана білуге үйрету. Функционалдық сауаттылық деген осыған негізделеді. Ұлттық мәдени құндылықтарды дәріптеу, насихаттау басты орынға қойылған. Балалар еңбек сабағында қолөнермен айналысады. Жаңа инновациялық идеялар экономика, физика, жаратылыстану, биология, математика пәндерінде де көрініс табады. Ол педагогтар Ақтөбеге өздерімен бірге ала келген мына көрмеден анық аңғарылады. Мектеп бизнес идеялар жобасына қатысып 500 000 теңге сыйақы алған. Білім ошағының өзгелерге үйретері көп. Айман Болатқызы, Марат Ақажанов, Тәулік.